Серікбайұлы, 1963 жылы 10 майда туылдым. Түркістанның тумасымын. Түркістан қалалық нөмір 93 кәсіп-техникалық училищенің электрик мамандығы бойынша 1997 жылы оқып бітірдім. Сол уақыттан бері электрик мамандығы бойынша жұмыс жасап келемін. Өз мамандығым өзіме ұнайды. Осы мамандық бойынша жоғарғы кернеудегі электр қуаттарымен жұмыс жасауды қоса меңгердім. Адамның байлығы байлықта, қызметте емес, жұмсаған еңбек жемісті болып, қоғамға өз үлесіңді қосуыңда деп білемін. Өзінің сүйікті ісін жасаған адам бақытты емес, өз ісін сүйіп жасаған адам бақытты демей ме? Шынында да, өз жұмысыма деген махаббаттың арқасында жұмыста абыройға бөленіп отырмын.